Олигополиядан тарқайтын тағы бір тақырып Қазақстан халқына қоры. Әзірге біздің елде бақуатты адамдарды қайырымдылыққа міндеттеуге тура келіп тұр. Осы қор құрылғанда дәулеттінің дені бірден ақша аударды деп айта алмаймыз. Ондайларға Қасым Жомарт Тоқаев сол кездегі Нұр Отан қазіргі Аманат партиясының сезінде былай деген еді. Кейбір танымал бизнес өкілдері мемлекет басшысының бастамасымен қолға алынған қайырымдылық акциясына қатысуға асықпайды. Бұл сараңдық па, нигилизм бе, әлде немғұрайлық па? Қалай болғанда да бұл сұраққа толық жауап алу үшін мемлекеттің толық өкілеттігі бар. Цитатаның соңы. Ал Қазақстан халқына қоры не болып жатыр екен? Кімдер қалай көмек ала алады? Тасада қалып қойған ұйым жұмысы жайлы Данияр Қайыртайдың материалы. Аяғыма тұрулар мандайын. Сосын арманды. Аяғы сал жарақаназдың басқа қандай арманы болуы мүмкін расында? Туа сала спина бифиді диагноз қойылған, яғни омыртқа жотасы бөлшектеніп жұлынына жарық шыққан. Ауруы анықталғалы екі операция жасатты. Үздіксіз ем алып келеді. Енді жүріп кету үшін экзоскелет қажет. Ол робот. Робот аяғына тұрғызат, аяғында артезы бекітілген. Бала жүргенде ана автоматически миеда қосылады оған. Аяқ солмен қол істесе болды оған. Аяқтың жаны бар ма жоқ па оған әсер етпейді. Экзоскелет адамға жүру машықтарын меңгеріп, бұлшықеттерін күшейтуге көмектесетін құрылғы. Жарақаназ ондай роботпен Астанадағы оңалту орталығына келгенде ғана жүріп көрген. Тағы барайын десе кезегі келмей жүр. Сондықтан жеке экзоскелет сатып алғысы келеді. Сол үшін Қазақстан халқына қорынан көмек сұраған. 9 миллион тұрады ол экзоскелетіміз. Сол бізден меркісін алды. Соны енді бір июль-август аяғында алып қалуымыз мүмкін. Жүріп кетсе ең құрғанда таяқпен жүріп кетсе. Қазір жарақаназға шақталған роба костюм жасалып жатыр. Қор мамандары отандық өндірушіге ақшаның жартысын аударып қойыпты. Осы жылда 13 балаға жасау керек біз экзоскелетті. Қазір 4 балаға уже предоплата жасаған. Сосын осы жаздың соңында бітіруіміз керек біз сол экзоскелеттерді. Сосын келесі 4 балаларды аламыз. Солай осы жылдың соңына бітіреміз 13 балаларды. Мәулен Бектұрғановтың компаниясы жасайтын экзоскелеттер шетелдік аналықтарынан 5 есе арзан, әрі еш жері кем емес, үнемі жетілдіріліп отырады. Мынау үшінші нұсқасы. Жарақаназ бен тағы 12 балаға бұдан да жетілген түрі жасалып жатыр. Қоғамдық әлеуметтік қор осыған 117 миллион теңге бөлуді көздеп отыр. Қазақстан халқына көмектесуді мақсат еткен қор 9 түрлі бағдарлама жасаған. Соның 8-і медициналық бағытта. Бірі біз жаңа мысалға келтірген экзоскелеттер, екіншісі тамыр патологиясы бар балаларға көмек көрсетуге арналған, сосын ауруханаларда офтальмологиялық жабдықтармен қамтамасыз етуді көздейтін бағдарлама бар. Мүгедектігі бар жастарға протез бұйымдарын алып беру, аутизмі бар балаларға арналған орталықтарды жарақтандыру, дене шынықтыру үйірмелерін ашу, балаларға арналған спорт залдарын керек жарақпен қамтамасыз ету сынды жобалар бар. 9 бағдарламаның 8-і балаларға арналған, біреуі ғана, оның ішінде ол да жастарға арналған. Біз биылғы алдағы 22-23 оқу жылына 360 білім грантын берейін деп отырмыз. Ол әлеуметтік әлжуаз топтар, инклюзивті білімді талап ететін жетім балалар, ата-анасының қамқорынсыз қалған балалар, немесе осындай топтағы студенттерге білімін әрі қарай жалғастыру үшін оқуын төлеп беруге. Қордан көмек сұрап өтініш жолдағандардың саны 35 мыңнан асады, бірақ 200-ге жуығы ғана қолдау тапқан. Себебі сарапшылар тобы әр өтінішті түрлі критерий бойынша талдайды. Мамырдағы есепке сенсек, қор шотына 129 миллиард теңге түскен, соның 5 миллиард 200 миллиондайы қайырымдылыққа жұмсалған. Жарналардың динамикасына қарағанда қаңтардан кейін қарқын бәсеңдей бастаған. Бірінші айда 110 миллиард түссе, сәуірдегі кіріс 4 миллиардқа да жетпейді. Сірә ірі бизнес пен ауқаттылар президенттің ескертпесін ұмытқан. В данный фонд. Бұл қорға лотерея қызметінің операторы, мөлшерлемелерді есепке алу орталығы және басқа да монополистердің міндетті жарналар аударылады. Әрине, біз айтарлықтай мөлшердегі тұрақты жарналарды күтеміз. Қайталап айтамын, ірі бизнес тарапынан тұрақты аударымдар күтеміз. Әлеуметтанушы Салтанат Оразбекова бұл қор елде меценаттық мәдениетті қалыптастыруға септігін тигізетінін айтады. Бірақ сол донорлардың жарнасын мемлекеттік органдардың қауқары жететін шаруаға жұмсамау керек дейді. Мемлекеттік органдардың дұрыс жұмыс істемегенін көрсетіп отыр, былай қарасаңыз. Денсаулық сақтаудың министрлігі, әлеуметтік министрліктің жұмысын істеп отыр. Білім және ғылым, былай қарасаңыз, бәрі өзінің функциялары бар. Ал қордағылар қаражат тек мемлекеттің шамасы жетпейтін немесе заң қолбайлау болатын істерге ғана бөлінетінін айтты.
елімізде көп жылдардан бері шешілмей келе жатқан тетіктер бар, мысалы. Мемлекеттік бағдарламалар бар, халыққа көмектесудің. Дегенмен де олардың кей кездерде жұмыс істемейтін тұстары болады. Шетелге емделуге жіберу деген сияқты, немесе инклюзивті бағыттағы көптеген жобалардың кейбір тетіктері халыққа ыңғайсыз болып жатады бюрократиялық тұрғыдан. Сондай кездерде адресті, яғни нақты бір адамға бағытталған атаулы көмектер болып жатады. Мәселен, жатақханасының мемлекеттен алатын жәрдемақысы ем-домына қажет шығынның жартысын да жаппайды. Оның диагнозы тегін дәрі берілетін аурулардың тізіміне де енбеген. Тек арба, түтікше, жүргек пен жаялық қана беретін үкімет экзоскелет секілді қымбат құрылғына әпере алмайды. Сондықтан қордың көмегіне жүгінген. Ол экзоскелетті алған соң өз бейнелеп отырған мына қыз сияқты әдемі көйлек киіп, түрегеп тұрғысы келеді. Мына суреттегідей табиғат аясында асыр салғысы келеді. Мынау гүл, бұлтпен. Нәмір оған бірлі жүгірем, балармен ойнайым, дағдар. Данияр Қайыртай, Бақтияр Омар, Ботагөз Есланғызы, Апта.